Қорғаныс министрінің бұйрығымен полковник Ернар Мейірханов солтүстік Қазақстан облысы қорғаныс істері департаментінің бастығы лауазымына тағайындалды. Осы тағайындауға дейін ол Қазақстан республикасының қарулы күштерінің бас штабында ұйымдастыру жұмылдыру департаментінің аға офицер қызметін атқарды. Ведомство басшысын облыс әкімі Ғауез Нұрмұхамбетов таныстырды. Ернар Сәрсенбайұлы 42 жаста Талдықорған қаласының тумасы. Әскери қызметті Қапшағай қаласы әскери бөлімнің десанттық шабуылдау взводының командирі қызметінен бастады. Әр жылдары Астана қаласы Сарыарқа ауданы қорғаныс істері басқармасының бастығы, Ақмола облысы қорғаныс істері департаменті штабының бастығы болды. Солтүстік Қазақстан облысының әкімі Ғауез Нұрмұхамбетов Қопайдағы үйлердің құрылысын тексерді. Мұнда жаңа шағын ауданның келбеті пайда болуда. Қазір 605 пәтерлік 7 көп қабатты үй салынуда. Бұл кезекте тұрғандар үшін несиелік баспана. 4 үйдің құрылысы аяқталуға жақын. Инженерлік жерлер де тартылып жатыр. Бұл шағын ауданда барлығы 3800 пәтерлік 27 үй салынбақ. Әлеуметтік нысандар мектеп, балабақша мен емханада тұрғызылады. Тозығы жеткен үйлердің орнына жайлы өмір сүруге арналған болашағы зор шағын аудан бой көтермек. Қаланы аралау барысында өңір басшысы бюджеттік және коммерциялық үйлердің де құрылыс барысын бақылады. Петропавлда қазір барлығы 32 тұрғын үй салынып жатыр. Оның 20-сы жеке компаниялардың есебінен бой көтеруде. Облыс әкімінің Мағжан Жұмабаев ауданына жұмыс сапары Нұрсен Агро жауапкершілік шектеулі серіктестігінің сүт тауарлы фермасынан басталды. Бұл серіктестік сементал тұқымдары қарамал өсірумен айналысады. Қазір шаруашылықта 600-ден астам әрі қарамал бар. Жақында серіктестік 250 бас жас малға арналған база құрылысын бастаған. Жобаның жалпы құны 750 миллион теңгені құрайды. Мемлекетті қолдаудың арқасында біз 500 миллионға жуық қаражат алдық. Қалған сома біздің өзімізде болған. Соның арқасында осында жаңа орынның құрылысын бастап бітіріп жатырмыз. Қазіргі уақытта 95%-ға дайын. Қазан айының соңында бітіруді жоспарлап отырмыз. Серіктестік жақында әрі қарамалдың санын арттыруды жоспарлап отыр. Сонымен қатар облыс басшысы Бәйтерек ауылында салынып жатқан жаңа медициналық пункттің жұмысымен де танысып қайтты. Мердігер әлемі СК жауапкершілік шектеулі серіктестігі. Қазіргі таңда нысанның 80% жұмысы аяқталған. Облысымыз бойынша медициналық пункттердің құрылысы жүріп жатыр. Қазір көріп тұрғаныңыздай Бәйтерек ауылында медициналық пункттің жұмысы жүріп жатыр. Мекеменің абаттандыру жұмыстары да жүріп жатыр. Мердігер ұйым ЛМСК жауапкершілік шектеулі серіктестігі. Жұмысқа қажет барлық материалдар бар. Жұмысшылар жұмыс істеуде. Сонымен қатар облыс басшысы аудан орталығы Булаев қаласындағы кәсіптік даярлау және қызмет көрсету колледжінің жұмысымен де танысты. Бұл мекеме 2012 жылы ашылған. Колледж дәнекерлеуші, машинист, токарь сынды жұмысшы мамандарды даярлаумен айналысады. Бүгінгі күні 600-ға жуық жас маманды даярлаған. Осы жылдан бастап президентіміздің жарлығына сәйкес жұмысшы мамандықтары үшін шәкіртақы өсті. Қазір студенттеріміздің ең азы 54 мың, ал ең жоғары 82 мың теңге шәкіртақы алады. Сондай-ақ бізде 80 гектарға жер аумағы бар. Ол жерде студенттер егін шаруашылығы бойынша білімдерін шыңдайды. Жұмыс сапары барысында облыс әкімі Булаев қаласында жаңа ашылған Аптовик супермаркетінің жұмысымен танысып қайтты. Бұл аудан тұрғындары үшін қуанышты жаңалық. Супермаркетте үйге қажетті керек жарақтардың барлығы бар. Сондай-ақ жоғарғы қабатында арзан бағада киім-кешекте сатылуда. Это ваша продукция? Да, вот он. У нас Медведская, завод Евгений занимается тепличным Какая площадь теплицы у вас? Теплица 10 соток, сейчас увеличим. Хорошо, молодец. Это вся ваша продукция? Нет. Капуста, картошка, огурцы, помидоры. Картошка, капуста ваша? Огурцы, помидоры. Картошка хорошая, смотрите, качественная какая. И еще, блин, прошли, у нас еще... Сондай-ақ облыс әкімі Батырбаян атындағы мектеп гимназиясының жұмысымен де танысты. Бұл мектепте материалдық-техникалық база жаңартылған. Соның арқасында оқушылар жақсы білім алып, ата-аналар толыққанды балаларының оқуын тексере алады. Бірақ ауданда балабақшаның жетіспеушілігі байқалады. Бұл туралы ауданның білім беру бөлімінің басшысы Талғат Қарабаев баяндады. У нас от 0 до 5 лет 496 детей. Біз 0-ден 5 жасқа дейін 496 бала бар. Оның 315-і бала бақшамен қамтылған, 181 мектепке дейінгі біліммен қамтылған. Батырбаян мектебінде шағын орталық пен Мағжан Жұмабаев мектебіндегі шағын орталықтар санитарлық талаптарға сай келмейді. Бұл гимназиядағы шағын орталық астыңғы қабатта толықтай қамтиды. Сондықтан да бізге 200 орынға шақталған бала бақшаның құрылысы керек.
Бұл мектепте балалар робототехника үйірмесімен дайналысады. Жастарында балалар ауданда және облыстық сайыстардың жүлдегерлері. Жақында облысымыздың намысын республикалық сайыста қорғайтын болады. Мы его сделали с Данилом из Лего Майнштурма F3. Я хочу представить вам принцип его работы. После того, как он взял предмет, он ждет дальнейшей команды. Мы с Данилом присмотрели два варианта. Чтобы выбрать нужный, нужно нажать на нужную кнопку и подтвердить действие. Вы сами собрали, да? Мектеп заман талабына сай барлық қажетті құрал жабдықтармен, материалдық базамен толықтай қамтылған. Оқушылардың көп бөлігі спорттық және пәндік үйірмеге қатысады. Солардың бірі мектеп қабырғасында ашылған журналистика үйірмесі. Бұл құралдардың барлығын алуға Қазақстан халқына қоғамдық қоры септігін тигізген. Бүгін бұл қор республикамыз бойынша үлкен жобаларды іске асыруда. Өздеріңіз білетінде, биылғы су тасқыны орын алғанда еліміздің президенті Қасым Жомарт Тоқаевтың үндеуін дәл осы қор алғаш болып қабыл алып, біздің облысымызға 2 миллиард 700 миллион теңге қаражат бөлген. Ол қаражатқа біз алғашқы 100 үйдің құрылысын аяқтадық. Сондықтан да сіздерге жақсы оқып, білімдеріңізді шыңдауға шақырамын. Облыс басшысы ауданаралық және ауылішілік жолдардың жөнделуімен де танысты. Бұл ретте аудан басшысына жұмыстарды күшейтуді тапсырды. Сонымен қатар Ғауез Нұрмұхамедов аудан орталығында орналасқан Агримир жауапкершілік шектеулі серіктестігінің элеваторының жұмысымен де танысып, ауданның ауыл шаруашылығы тауарларын өндірушілермен кездесіп, егістік жинау науқаны туралы жайлы тілдесті. Шаруа қожалық басшылары облыс әкіміне өздерінің сұрақтарын қоюға мүмкіндіктерін алды. Солардың бірі фураждық жемді сатып алу мәселесі болды. Ауыл шаруашылығы министрі келген кезде бұл сұрақты көтерген болатынбыз. Біріншіден бағаны көтеру, екіншіден уақытын ұзарту болып саналады. Сондықтан да бұл сұрақ министрлік көлемінде өз шешімін табады деген ойдамыз. Бұл сұрақты жазып алып, өтінім жасап көреміз. Жұмыс сапары барысында облыс басшысы Болаев су торабының жұмысымен де танысып қайтты. Бұл жұмыстарға 550 миллион теңгеге жуық қаражат бөлінген. Осы су тораптардың арқасында 16 елді мекен таза ауыз сумен қамтамасыз етіледі. Было устроено 47 километров водоразводящей сети. Ауданда 47 шақырым су тарту жүйесі ауыстырылды. Соның арқасында 2500 адам таза ауыз сумен қамтылды. Таманская, Қарағанды, Октябрьская, Новотроицкая және Булаева қаласында су тарту жүйелері жөнделуде. Сондай ақ Ғауез Нұрмұхамедов Полтавка ауылының бірқатар нысандарын аралады. Солардың бірі алтын астық жауапкершілігі шектеулі серіктестігі болды. Бұл шаруашылық астықты сақтау және кептірумен айналысады. Алдағы уақытта шаруашылықтың құрылғыларын алмастыру көзделуде. Облыс басшысы денсаулық сақтау мекемелерінің жұмысымен де танысып, жергілікті халықпен тілдесті. Да, вот я вот смотрю, да. Что-то мы рады вас видеть в нашем поселке. Да, я приехал, посмотрел, сейчас уборочная страда заканчивается, осталось в этом предприятии 17 тысяч сеять. Женат здесь? Да. Да, вот. С ним пришел директор, посмотрел зерно. 100 гектар всего осталось, 21 центнер, хорошо убрали. Урожай сегодня, хороший у нас. Когда градообразующее предприятие хорошо работает, и когда оно на ногах стоит, сегодня и населению хорошо. Также развивается социальные сферы. Программа у них хорошая есть. Я сейчас посмотрел, у них зерносушилку хотят поставить хорошую, да. Такую, знаете, да, наверное? Да, мужья, дети, может, где-то работают, да, у вас. Да. Поэтому вы не болеете. Перспектива совхоза, предприятие есть. Не болеете. Нам асфальт проложили, вода, асфальт, все есть. Сонда яқы іске қосу мерзімі өтіп кеткен, бірақ жергілікті атқарушы билік өкілдерінің қажырлы еңбегін арқасында іске қосылған көп қабатты үйдің сапасымен де танысып қайтты. Жоспар бойынша бұл үйлерге жас отбасылар мен арнайы мамандар орналастыру көзделіп отыр. Сонымен қатар облыс басшысы ауданның жылы ту маусына дайындық барысымен де танысты. Топливо есть, солома хватает. Уже сколько лет она работает? Ну вы не знаете. Здесь получается пятый сезон. Пятый сезон работы. Котлы нормальные, исправные, да, состояние. Это вот второй сезон, это как раз 45-квартирный дом. А вот они эти котлы сами делают? Нет, польские, говорят, польские, что это польские, да. Его открывать нельзя же, сейчас она пойдет, там, да? Ну, топлива есть, все хватает. Что, да? Что заготовлено? Республикалық таза Қазақстан акциясы аясында облыс басшысы Қарақоға ауылында ағаш отырғызды. Бұл шараға ауыл азаматтары белсене қатысты. Жұмыс сапарының соңында Ғауез Нұрмұхамедов аудан тұрғындарымен кездесу өткізді. Кездесу барысында аудан әкімі ауыл тұрғындарының алдында атқарылған жұмыстар бойынша есеп берді. 2024 жылдың 9 ай қорытындысы бойынша ауданның әлеуметтік экономикалық даму көрсеткіштері бойынша ақпарат беруге рұқсат етіңіз. Ұйымдардың мемлекет
мекемелерінің табысты жұмысының негізі бюджет. Аудан бюджетінің шығыстары 7-8 миллиард теңгені құрайды. Бұл ретте өз кірістерін мен салықтары есебінен 3,5 миллиард теңге жинау жоспарлануда. 9 айдың қорытындысы бойынша салықтар 2,6 миллиард теңге жиналды. Өткен жылдың деңгейіне 18%-ға өсті. Кездесу барысында облыс әкімі халық алдында облыста атқарылған жұмыстар жөнінде есеп берді. Сонымен қатар жергілікті тұрғындар облыс әкіміне өздерінің сұрақтарын қойып, жауап алуға мүмкіндікке ие болды. Биыл өңірде 4,4 миллион гектар жерге дән себілген. Оның 3,3 миллион гектары дәнді және бұршақты дақыл. Ал жауын шашының көптігі күзгі орақта бірақ қиындық тудырды. Вегетациялық кезеңде 90 күн ішінде 1,5 жылдық жауын шашының нормасы жауды. Біздің аудандар бойынша 320 миллиметрден 450 миллиметрге дейін жауды. Бүгінгі таңда 3 миллион 100 мың гектар немесе 93,3% алқаптан дәнді және дәнді бұршақты дақыл жиналды. Кеңеске қатысушылар күзгі дала жұмыстарының барысын және мемлекетті қолдау шараларын талқылады. Биыл ауыл шаруашылығы саласына жеңілдетілген қаржыландыруға 580 миллиард теңгеге жуық бөлінген. Келесі жылы бұл соманы 9 миллиард теңгеге дейін жеткізу жоспарланып отыр. Большая поддержка идет по поручению президента. Президенттің тапсырмасы бойынша үлкен қолдау көрсетіледі. Тапсырма орындалады, үкімет бөледі. Келесі мәселе ауыл шаруашылығы техникасы паркын жаңарту және 2025 жылы іске қосылатын жеңілдікті лизингтің жаңа бағдарламасының шарттары. Биыл отандық тыңайтқыш өндірушілерге авансты субсидия беру енгізілді. Тыңайтқыштар үшін субсидиялар нормасы 50%-ден 60%-ға дейін ұлғайтылды. Сондай-ақ егін орағын жүргізу үшін диқандар арзандатылған дизель отынымен қамтамасыз етілді. Учитывая погодные условия, дополнительно для проведения сушки зерна выделено. Ауа райын ескере отырып астықты келтіру үшін қосымша 67,7 мың тонна дизель отыны бөлінді. Оның ішінде солтүстік Қазақстан облысы үшін 20 мың тонна бөлінді. Қазіргі уақытта өңір бойынша күзгі дала жұмыстарына 88%, кептіру бойынша 17% жөнелтілді. Қазақстандағы ауыл шаруашылығы тауарын өндірушілерді қолдау мақсатында 3-ші класты бидайға әділ сатып алу бағасы белгіленді. Форвардтық сатып алу бағдарламасы бойынша сапасына қарай тоннасы 85-тен 100 мың теңгеге дейін болады. В рамках форвардного закупа 2024 года 2024 жылғы форвардық сатып алу аясында азық-түлік корпорациясы келісім шарт көлемі 600 мың тонна болатын. 41 миллиард теңгеден астам соммаға 325 ауыл шаруашылығы тауарын өндірушілерді қаржыландырды. Оның ішінде солтүстік Қазақстан облысына 270 мың тоннаға 18,8 миллиард теңге берілді. Сондай-ақ біз өткен жылғы форвардық сатып алу және тауарлық несие шарттары бойынша орындалуын күтеміз. Өңір биыл 38 миллиард теңге болатын 460 мың тонна өнімді қайтаруы тиіс. Бүгінгі таңда облыс бойынша 22 мың тонна немесе 3-ші класты астықтың 5% қайтарылды. Прошлом году была проблема, да? Пролонгацию сделали. Былтыр мәселе болғандықтан пролонгация жасалды. Ал корпорация 18-20% қаражат тартады. Сіздер де түсінулеріңіз керек. Сондықтан 3-ші класты астықты тапсырғаныңыз жөн. Бүгінге дейін тапсырылған астықтың 56% 3-ші класты. Кеңеске ауыл шаруашылығы құрылымдарының басшылары, аудан әкімдері және селекторлық байланыс арқылы шаруашылық басшылары қатысты. Қазақстан Республикасы ауыл шаруашылығы министрі департаментінің директоры Жанар Маханова оларға кең дала 2 мемлекеттік бағдарламасының артықшылықтары туралы айтып берді. Оның аясында фермерлер көктемгі егіс жұмыстарын жүргізу үшін жылдық 5% жеңілдік пен несие ала алады. Тағы бір артықшылығы фермер кепіл сомасының 15%-ын ғана қамтамасыз етеді. Қалған 85%-ына даму қоры кепілдік береді. Осылайша мемлекеттік фермерлерге 2025 жылғы егіс науқанын өткізуге тамаша мүмкіндік ұсынып отыр. Хочу отметить слаженную работу. Астық егетін өңірлердің әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациялары фермерлермен үйлесімді жұмысты көрсетті. Жарайсыңдар, Ақмола, Қостанай және солтүстік Қазақстан облысын атап өткім келеді. Осы өңір кең дала 1-2 бағдарламалары бойынша әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы арқылы жалпы 60 миллиард теңгені игерді. Кең дала бағдарламасы арқылы фермерлер егістік жұмыстарын жүргізу үшін қаржыландырылады. Бағдарлама бойынша мемлекеттік қолдау жылдан жылға артып келеді. Если до 22 года 2022 жылға дейін қаржыландырудың жалпы көлемі 60-70 миллиард теңгеден аспады. Кейін біз қаржыландыру көлемін 140 миллиард теңгеге дейін ұлғайттық. Сонымен қатар алдыңғы жылдары несиелер қысқа мерзімге берілді. Қазір несие беруді ұлғайттық. Тиісінше қаржыландыруды келесі наурызға дейін мерзімге создық.
Бүгінгі таңда 76 миллиард тенге сомасына лизинг шарттары жасалды. Бұл жылдық жоспардың орындалуының 80% құрайды. Впервые у нас из всего объема. Бізде алғаш рет жалпы көлемнің 138 миллиард тенгесі отандық техникаға тиесілі. Бұл жалпы қаржыландырылған сомманың 78%. Бұл көрсеткіш өткен жылы шамамен 50-55% болды. Ал егер соңғы 5 жылды алсақ, онда отандық техниканың үлесі 20-30% аспады. Қазақстан бойынша барлығы 300 мыңға жуық шаруашылық бар. Оның 80 мыңы өсімдік шаруашылығымен айналысады. Кеңес қорытындысы бойынша өңірдің фермерлеріне мемлекеттік қолдау шаралары туралы барынша хабарлау қажет. Өңірге жұмыс сапарымен келген ауыл шаруашылығы министр Айдарбек Сапаров қаладағы Бетеге У элеваторының жұмысымен танысты. Аталған астық сақтау қоймасының сыйымдылығы 80 мың тоннаны құрайды. Вы, получается, вы объем закрыли уже, получается, 80 тысяч? Ну, один объем. Поэтому на площадке лежит зерно, да? Да, поэтому на площадке лежит. Кәсіпорын аумағына күніні дәнді, бұршақ тұқымдас және майлы дақылдың 2000 тоннадан астамы түсірілет. Аталған өнім түрлері облыстың барлық ауданларынан жеткізілет. Элеватор у нас сам 49,7. Жалпы сыйымдылығы 18600 тонна болатын 7 қойма бар. Көріп тұрғандарыңыздай, бізде астық сыртта да жатыр. 33 мың тонна қалдық шығарылды. Біз бұны ендігі жылы себетін боламыз. Бұдан кейін ауыл шаруашылығы министрі Қызылжар ауданына барды. Айдарбек Сапаров Метронин серіктестігінің жұмысымен танысты. Агроқұрылым дәнді, майлы және бұршақты дақыл өсірумен айналысады. Егіс алқабының аумағы 3 мың гектарды құрайды. А сколько гектаров всего земли у вас? У нас 3000. По кругу 40 центнеров по зерновым получается. Здесь 20 получается. 20, да. Серіктестік әр гектардан орташа алғанда 31 центнерден жинаған. Бүгінде орақ науқанын аяқтаған. Первыми брали зернобобовые культуры. Орақ науқанын тамыздың 20-сына таман бастадық. Бірінші болып бұршақ дақылдарын ордық. Жасымық әр гектардан 24 центнерден өнім берді. Рапсыда гектарына 20 центнерден жинадық. Айта кетейік, бүгінде еліміз бойынша 23 миллион тоннадан астам астық бастырылды. Биыл рапс өте берекелі шықты. Өздеріңіз көріп тұрғандай құлап жатыр. Бұл дәннің көлемі көп дегенді білдіреді. Қазір міне комбайндар келе жатыр. Аздан соң осы жерге түсіп, солтүстіктің қара алтына жиналатын болады. Техниканың аты техника. Заманауи комбайндар адам аяғына рапс сабағының түбі бататын танапта зымыран жазулайды. Қызылжар ауданындағы Головкиника серіктестігі бұл 900 гектарға дән септі. Алқаптардың барлығында майлы дақылдың тек бір түрі өсірілді. Уборка нынче у нас затягивается, потому что и посевная была у нас затянулась. Орақ науқаны жылдағыдан кеш басталды. Көктемде және жазда жауған толассыз жаңбыр жоспарымызға өзгеріс енгізбей қоймады. Өнімді ертерек жетілдіру үшін алқаптарға қосымша химиялық сұйықтық шаштық. Соның нәтижесінде жиым терімге кірістік. Бүгінгі дейін 300 гектардан аса жердегі рапс жиналды. Бұл жұмыстың шамамен 30% дегін келеді. Күннің әлі де ашық тұрғанын қалаймыз. Әр минутты тиімді пайдалануға тырысатын серіктестік өкілдері қазір ала таңнан кешке дейін тер төгіп жатыр. Алқаптағы маңызды жұмысқа 8 адам кіріскен. Олардың бірі су жаңа техниканы тізгіндеп жүр. Недавно мы только приобрели в компании Россельмаш новый комбайн Т500 6 класса. Жақында ғана Россельмаш компаниясының комбайнын алдық. Мұндай техника бізге Қазақстан бойынша алғаш жеткізілді. Өзін тек жақсы қырынан көрсетіп жатыр. Мамандарымыздың көңілінен шықты. Сол қатты қуантады. Тәжірибелі механизатор Евгений Науман басқармаған техника жоқ. Жас күннен ауыл шаруашылығы саласында еңбек ететін жерлесіміз ескіні де жаңанды жүргізген. Жұмысшыны жақында ғана кілті қолына тиген комбайн ерекше таң қалдырған екен. Техника хорошая, новая. Техникаға өте жақсы деген баға беремін. Іші кен, жылы. Мұндай орында отырып шаршамайсыз. Бұрынғы комбайндар ерексіз еске түседі. Олар қалжырататын еді. Механизатор сөзге шорқақ болғанымен іске мұғым. Сүт пісірім уақыт ішінде алқапты бір айналып бірнеше тонна рапсты трактор тізгіндеген әріптесінің тіркемесіне төкті. Бұл жаңа ғана комбайннан төгілген рапс. Солтүстіктің қара алтыны десек те болады. Өкінішке қарай бір әттеген ай бар. Оның құрамындағы ылғалдың мөлшері басым. Енді өнімді кептіруге жет. Мы возим наш рапс КамАЗами на компанию «Маслодел».
Біз рапысымызды жүк көліктермен масладел серіктестігіне апарамыз. Өнім сол жерде сақталады, кептірлет. Әзірге астық сатылып жатқан жоқ. Бірақ аталған ұйымға өткіземіз деген жоспарымыз бар. Баға бекітілді. Бүгінде бір тонна рапысты 200 мың теңгеге өткізуге болады. Бұл жерде кәсіпкерден қосымша құн салығы ұсталады. Бүгінгі күнге дейін Қызылжар ауданында 147 мың гектардағы дәнді және дәнді бұршақты дақылдар жиналыпты. Бұл бөлінген аумақтың 98.1%. 335 мың тоннадан астам алтын дән қамбаға жеткізілген. Ал майлы дақылдардың 58.9% шабылған, 18 мың гектардағы өнім жиналған. Бастырылған астықтың көлемі 25 мың тоннаны құрайды. Шалақын ауданына қарасты Ақанбарақ ауылында барлығы 700 адам тұрады. Елді мекенге медициналық пункт ауадай қажет. Қазіргі таңда мәселе шешімін табуда. Мұнда жаңа нысан салынып жатыр. Жұмыспен реагент серіктестігі айналысуда. Еңбекқор жандарға қолайсыз ауа райы біраз кедергі келтірген. Мердігердің сөзінше, толассыз жаңбыр болмағанда орталықтың таспасы осы айда қиылар еді. Медпункттің құрылысы 20 май күні басталды. Және де бізде 15 адам жұмыс жасап жатыр. Және де 140 миллион қаражат бөлінді. Осы құрылыстың аяқталуы ноябрьдің ортасына таман бітеміз деп хабарлаймын. Орталыққа құрал жабдықтар мен жиһаздар жаңадан алынады. Екі маман қызмет етпек. Біреуі медбике, екіншісі фельдшер. Такие объекты необходимы для развития сельского региона. Елді мекеннің дамуы үшін осы сияқты нысандар керек. Адамдарға бар жағдай жасалса, олар ауылдан ешқашан көшпейді. Әлеуметтік өндірістік ғимараттардың арқасында тұрғындарға жұмыс табылады. Бізге облыс әкімдігінен зор қолдау көрсетілуде. Алдағы уақытта мәдени сауықтыру орталығын ашуда жоспарлап отырмыз. Ал Шалақын ауданындағы Мерген ауылының тұрғындары орталықтандырылған суға қол жеткізетін күнді ұзақ күтті. Себебі, елді мекен көшелерінің бойындағы бағандардан тіршілік көзін тасу егде кісілер үшін оңай емес. Қазіргі таңда құбыр тартылып жатыр. Мердігер істі қараша айының соңында аяқтауды жоспарлап отыр. Стоимость проекта составляет 960 миллионов. Маңызды іске 960 миллион теңге бөлінді. Жұмыспен көкшетаулық серіктестік айналысуда. Мұнда резервуар да қойылған. Ол лас суды сорып, тазалап отырады. Бүкіл техникалық қауіпсіздік сақталған. Құбырды үйлердің қоршауларына дейін тартамыз. Әрі қарай тұрғындар өздері жалға балады. Жұмыс кесте бойынша жүріп жатыр. Ауыл тұрғындарымен де тілдесіп көрдік. Олар елді мекенде оң өзгерістер болып жатқанына дән риза. Мен осы Мерген ауылында тұрып жатқаныма 30 жыл. Осы ең соңғы 15 жылдықта еліміз өте көркендеп жатыр. Міне бүгінгі жылдары ауылымызда медпункт салынып жатыр. Елімізге, ауылдарымызға су құбырлары өткізіліп, әр үйге су енгізіліп жатыр. Осында еліміздің, ауылымыздың өркендеу жатқанымызға өте қуаныштымыз. Айта кету керек, ауылдық денсаулық сақтауды жаңғырту ұлттық жобасы аясында өңірімізде 46 медициналық нысан ашылмақ. Құшаққа сыймас отынның орнын тырнақтай ғана түрі басты. Петропавлдағы фирма диқаншы серіктестігі пеллет шығарады. Әбден пресстелген дүние жоғары қызуға ие, яғни нысандарды оңай жылтады. Ол үшін заманауи қазандық қана сатып алыныпты. Были закуплены котлы. Биоотыны жағылатын қазандық орнаттық. Соның көмегімен нысандардың барлығын жылытып отырмыз. Бұрын ғимараттарымыздың бәрі орталық қазандықтан жылып алған еді. Бұған дейін шикізат ретінде фанер өндірісінен қалған қалдықтарды қолдандық. Кейін түрлі сынама жасадық. Сонда ауыл шаруашылығы қалдықтарының кез келген түрі жарамды екенін түсіндік. Пеллет өндірісі ресурстарды тиімді пайдалануға және қоршаған ортаға теріс әсерді төмендетуге ықпал етеді. Бір сөзбен айтсақ, адамға да табиғатқа да тиімді, зияны жоқ. На один отопительный сезон у нас порядка 164,5 тонн используется пеллетов. Бір жылыту маусымында 164,5 тоннаға жуық пеллет пайдаланамыз. Сағатына 32-33 келі жағылады. Жылытылатын алаң шамамен 1300 шаршы метрді немесе 8200 текше метрді құрайды. Экономикалық тұрғыда биоотын бізге тиімді. Қоса кету керек, жоба даму қорының өңірлік филиалының қолдауымен іске асырылды. Компании было предоставлено субсидирование
Компанияға шағын және орта кәсіпкерлікті қолдау құралы бойынша субсидиялар берілді. Несие бойынша пайыздық мөлшерлеме 19,5% құрады. Субсидиялауды ескере отырып, мөлшерлеме кредиттің алғашқы 3 жылында 8% дейін төмендеді. 4-ші жыл көрсеткіш 9% құраса, 5-ші жыл 10% болады. Жыл басынан бер мемлекеттік қолдау құралдары бойынша даму қорының өңірлік филиалында 14,7 миллиард теңгенің 306 субсидиялау шарты және 17,7 миллиард теңгенің 230 кепілдік беру шарты қолдау тапқан. 13 миллиард теңгеден астам сомаға кепілдіктер бөлінген. Қыстың ауыл алыс емес. Демек алдағы бірер айда шаңғышылардың жарысы басталады. Бұл ретте пара спортшыларды ұмытпауға жет. Мәселен, қазір Петропавлдың Барке ықшам ауданындағы арнайы базада жігері құм болмаған жерлестеріміз жаттығып жатыр. Алда әлем кубогы тұр. Одан кейін көпшіліктің назары Норвегияға ауады. Келесі жылда ақпан айында бізде әлем чемпионат болады. Норвегия. Соған дайындалатырмыз. Соған бізде қатысатын жігіттер Гельс Александр, Хамитов Ербол, Усольцев Сергей, Зинов Денис, тағы бізде жас спортсмен Кобыль Владислав мүмкін қатысады. Төккен тер міндетті түрде ақталуы тиіс. Болашақта жерлестеріміздің бірі олимпиада чемпионы да атануы мүмкін. Айтпақшы, бір жарым жылдан кейін жаһан жұрты қызықты жарыстың куәсі болады. 2026 жылы Италияда, в Вальдифьеме қаласында қысқы олимпиада өтеді. Соған біз дайындалатырмыз. Ең жоғары мақсатымыз 2026 жылы Италияда, в Вальдифьеме қаласында олимпиада чемпионы шығару. Бірнеше шақырымды артта қалдырасың, артынша нысана көздейсің. Егер қателік орын алса, айып алаңында қосымша жүгіресің. Пара биатлон асқан шыдамдылықты талап ететін спорт. Мұндағы әрбір жанды чемпионға теңеуге болады. Пара биатлоншылар ауа райына мүлде қарамайды. Күздің осындай суығында да жаттығып жатыр. Жаттықтырушылардың сөзінше, мынандай үскірік желде оқты сәл солға қарай бағыттау керек. Сол кезде ана қара нүктелерге дәлтеді. Желмен жарысқан құралайды көзге атқандардың дені тәжірибелі. Ал жоғарыдан төменге қарай бағыт алған Ербол Байырбеков қатарға енді ғана қосылған пара спортшылардың бірі. Болашағына сеніммен қарайды. Екібастұз қаласынан, Павлодар облысынан келіп отырмын. Келгеніме где-то бір айдан асты. Осы спортқа өзіме ұнаватыр жалпы. Өзіме ұнағаны осы енді. Алла қаласа енді жетістікке жетеміз деп ойлаймын енді. Көк туды желбірету біздің жігіттердің қолынан келеді. Оларға тиісті жағдай жасалуы қажет. Сапалы шаңғы болса, қымбат мылтық тұрса, әлем үздіктерімен ұйық тірестіре аламыз дейді спортшылар. Жерлестеріміз саладағы әрбір жайтқа жіті мән берілгенін қалайды.